Сәлеметсіздер ме? Бір ай бұрын мен осы гераньді қиып, сіздерге видео түсіріп көрсеткенмін. Міне, енді бір айдың ішінде бұл осындай үлкен болып өсті. Ал екінші өскінін мен мынандай қылып отырғызғанмын. Алдында андай прозрачный стаканда отыр еді ғой, соны екеуін бірден осы кішкене ғана горшокқа отырғызғанмын. Міне, содан бұл да өсті, әдемі болып. Негізі герань гүлін ұзын қылып соритып өскізгеннен гөрі, өстіп қиып, әп әдемі қылып, кішкентай қылып өсірсеңіз, бұл герань гүлі тез өседі, сосын гүлін тез шығарады. Сондықтан да көктемде герань гүлін өстіп қиып тұрыңыздар.